Құрметті көрермендер, өздеріңізге уәде еткендей студиямызға құрметті меймандарымыз келіп жайғасты, таныс болыңыздар. Дзюдодан жастар арасында әлем чемпионы Елдос Сметов және дзюдо спорт түрінен ерлер арасындағы бас жаттықтырушы Ермек Иманбеков мырза. Қайырлы таң, қош келдіңіздер. Таңшолпанға қош келдіңіздер. Өткен аптада елордамыз Астана қаласында дзюдо клубтары арасындағы халықаралық турнир өткен болатын. Қазақ спортшылары бірінші орынға ие болды. Өздеріңізді осынау жетістікпен шын жүректен құттықтаймыз. Рахмет, рахмет. Енді ол жаңа жарыс туралы айтып кетсек, бізде 5 мемлекет қатысты. Ол Ресей мемлекеті, Латвия мемлекеті, Қырғызстан мемлекеті, Украина мемлекеті и біз Қазақстан. Бірақ та Ресей мемлекеті ол жерде екі команда алып келді. Сөйтіп жалпы алғанда 6 команда болдыңыздар. 6 команда болдық. Балалар жақсы күресті. Бірінші айналымда біз Ресей палуандарымен күрестік. Оны 6-1 ұттық. Екінші айналымда біз Латвия палуандарымен күрестік. Оларды 5-2 ұттық. Сен финалда Украина палуандарымен күрестік. Оларды бұл ең қиын сайыс болған шығар. Иә, оларда өздерінің ең мықты палуандарын қойды. Былай айтқанда бірінші номерларын қойып отыр. Енді күрес деген өте мықты болды, себебі біз бірде нөл болып өтіп келеді. Олар бірде бір болып, одан 2-1 алдыға шығып кетіп Украина палуандары. Одан кейін біз 2-2 оларды қуып жетіп, одан кейін олар қайтадан алдыға шығып кетеді. Осындай қызықты тартыс болды. Иә, 3-2 болып, біз арттарынан қуып жүріп 3-3 қылдырып, сөйткен мына ең соңғы кездесуде біздің Шинкеев Ержан деген сол женісті жұлып алды деп айтуға болады. Себебі Украина палуаны әдіс бұзып, аяғынан ұстап, қазіргі тәжірибемен жасауға болмайды ондай нәрсені. Содан оны женісті біздің Шинкеевке берді. Қорытынды есеп 4-3 болды ғой сонда. 4-3 болды. Бірақ та мықты палуандар көресті, айтып отырмын, бұл жерде Зантарая деген бала көресті 66 килограммда. Әлем екі дүркін, әлемнің екі дүркін жеңімпазы. Тілең мықтылар деп отырсыз ғой. Енді жақсы. Аға, Елдос бауырымызды да әңгімеге тартсақ деп отырмыз. Белдесулер қалай болды? Қандай әсер алдың өзің, Елдос? Белдесулер жақсы болды. Мен Челябинск бірінші жаңағы белдесуім Челябинсктің Россияның командасымен күрестім. Сол бірінші белдесуде кішкене аяқтан ауыртып алдым да, содан кейін арғы келесі белдесулерде уже Асхат Телманов деген және тағы да 60 килограммдағы өзімнің иық тірейтін палуандардың бірі деп айтуға болады. Сол балаға жол беріп, сол балаға ары қарай алып шықты. Команданы жеткізіп, ақтайқаста күресіп, соны команданы алып шықты десе де болады. Ақтады. Солай командамыз жеңіске жетті. Ермек мырза, енді өзіңіз айтып өттіңіз, сіз айтып өткен мемлекеттерден қатысқан спортшыларды біздің елдің спортшыларымен салыстыра отырып, бапкер ретінде не айта аласыз? Енді салыстырсақ, біздің балалар, маған бір ұнайтыны, біздің балалардың мына күресіп жатқанда ешқасына қорықпайды. Қорықса бір өзім былай ойлап отырмын ғой, өзімізді жаратқан түрі Алладан ғана қорқады, қалған ештеңеден қорықпайды. Сондай өзім былай қарап отырмын, сондай немен шығады. Тек қана біз мына қазақпыз. Осы соншама мына 9-ші орын аламыз ғой, жердің үлкендігімен. Иә, әлемде. Сол сияқты осында біздің аталарымыз сол жерді қорғап алып алды ғой, сондай осындай. И оларда батырдың тұқымдары ғой. Сізбен келсем, қазақ жігіттер өте рухты болып келеді. Иә, рухты болып келеді. Со жағынан маған осы артықшылығын ерекше атап өтемін дейсіз ғой. Жақсы. Елдос, енді осы өзіңізді таныстырғанда дзюдодан жастар арасында әлем чемпионы деп отырмыз. Жалпы дзюдомен айналысып жүргеніңізге сізге қанша уақыт болды? Мына жастар арасындағы әлем чемпионы деген дәрежеге қай кезде қол жеткіздіңіз? Мен дзюдомен 5 жасымнан бастап айналсам, жастар арасында 2010 жылы Қазақстан құрама командасына іліндім. Бүйтіп Ермек ағаймен, өзіміздің бас бапкермен, ол кезде жастар арасында аға жаттықтырушы болған.
осы кісімен бірге дайындалып, осы кісінің қолында сборларда бірге жүріп, жастар арасында жарыстарға бірге әлем біріншілігіне дейін бірге барып, 2010 жылы Марокко мемлекетінде, Марокко Ағадыр қаласында әлем біріншілігінде сол жерде чемпионы болдым. Бұл енді 3 жыл бұрынғы жетістік екен, ал соңғы жылдардағы ең үлкен жетістік қандай? Соңғы жылдарда осы 2013 жылы Азия чемпионаты 3-ші орын алдым ол жерден. Одан кейін гран-при сол турнирлар ғой. Алтын жүлдеге жетті. Алтын. Алматыда өзіміздің елімізде болған гран-при этапында алтын алқа таптым. Тамыз айында Бразилияда дзюдодан әлем біріншілігі өтіпті. Ал біздің спортшыларымыздың нәтижесі қандай болды? Иә, Бразилияда әлем біріншілігі өтті, Рио-де-Жанейро деген қаласында. Нәтиже балалар өзім ойлаймын жақсы көрісті. Өте жақсы деп айта алмаймын, жақсы деп сонда өзім баға қойдым. Себебі бәрі балалар бұрын былай күресіп атқанда бір айналым, екі айналымда ұтылып қалушы еді. Қазіргі балалар бәрі, например, Мұханов Азамат деп айтайық, өзіміздің жаңа оқушым. Ол деген екінші орын алды. Күміс жүлдегері болды. Ұтуға да болады деп Жапон палуанын сол ұтып келатып, бір минут қалғанда сол палуаны алдап кетті, Жапон палуаны қолы сынып отқан жерінде, сол сынып отқан қолыменен ойлаған жоқ, сол сынған қолымен жасап кетеді деп сол әдісті. Сол жасап кетіп, сондай. Но өзім ойлаймын, что бұл жақсы, қазақ балалары шығып атыр. Одан кейін 5-ші орын біздің Қыбаев Елдос деген Дастан алды. Ол да жақсы күресті. 6 айналым күресті. Ол деген енді халықаралық спорт дәрежені орындады. Жаңа ғана Елдос бауырымыз гран-при жарыстары жайында айтып қалған болатын. Оның нәтижесін өзіңіз тарқатып айтып өтсеңіз, тағы да бір еске түсірсек. Ну, гран-при ол Алматыда болды. Біз Алматыда 4 алтын медаль алдық. Ол деген мына біздің 60 килограммда болса Елдос Сметов алды 60-та, 66-та Жұмаханов, Елдос деген. Сенен кейін алтын медальді Бозбаев Ислам алды и Раков Максим алды алтын медальдарды. Алда енді олимпиада келе жатыр дегендей, біздің жігіттердің қарымы, мүмкіндігі алдағы олимпиадалық ойындарды бір жүлделі орынға ілігуге, тіпті бірінші орын алуға мүмкіндігі бар ғой. Өзіңіз қалай болжам жасар едіңіз, аға? Мен осы өзімнің мақсатымда, арманымда қойған осы олимпиадада олимпийский чемпион алып келуге, мына алтыннан жаңағы өз елімізге, жерімізге, и соны балаларға да айтып отырам. Мына қазір мына осы ендігі жылы Азия ойындары болады. Ол жерде де жеңімпаз, себебі чемпион Азия ойындарынан жүдеден жоқ. Сол тұңғыш чемпион Азия болсын деп, сондай ойындардың чемпионы болсын деп, олимпиаданың тұңғыш чемпионы болсын деп, сондай өз арманымда, мақсатымда. Себебі Елдоста егемендік алғалы бері бірінші әлем чемпионы жастар арасында. Ермек Мұрза, үміттеріңіз ақтала берсін, сау болыңыздар. Құрметті көрермендер, біздің студиямызда қонақта болған дзюдодан жастар арасында әлем чемпионы Елдос Сметов және дзюдо спорт түрінен ерлер арасындағы бас жаттықтырушы Ермек Иманбеков Мұрза.